1992 жыл 29 маусым. Дәл осы күні қазақ елі Үнді-Қытай түбегінде орналасқан Вьетнам мемлекетімен дипломатиялық қарым-қатынас орнатқан еді. Биыл екі елдің достастығына 26 жыл толып отыр. Сондай-ақ Вьетнам Социалистік Республикасының тәуелсіздік алғанына да 73 жыл. Вьетнамның тәуелсіздік күнімен баршаңызды құттықтаймын. Осы айтулы күнде Қазақстан Республикасына шексіз алғысымды білдіргім келеді. Күн өткен сайын екі ел арасындағы ынтымақтастық қарым-қатынас нығайып келеді. Бұған 2011, 2015, 2016 және 2017 жылдарда мемлекеттер арасындағы делегациялық алмасулар дәлел бола алады. Жиынға әр мемлекеттің Қазақстандағы 50-ге тарта елшілері қатысты. Олардың қатарында Қытай, Ресей, Франция, Германия және Америка құрама штаты да бар. Мен өзім Вьетнамда туып, сол жерде 5 жылдай тұрған болатынмын. Сондықтан да бұл жиынға келгеніме өте қуаныштымын. Вьетнам еліне жарқын болашақ және табыс тілеймін. Көркейіп, гүлдене берсін. Қазақстан мен Вьетнам арасындағы тауар айналымының көлемі 2017 жылдың есебіне сәйкес 542 миллион ақш долларын құрады. Оның ішінде экспорт 274 миллион долларға тең. Ал елімізге Вьетнамнан 268 миллион доллардың тауары тасымалданған. Қос мемлекеттің арасындағы ынтымақтастық байланыстың дұрыс жолға қойылғанын осы сандардан бағамдауға болатындай.